Ассалаумағалейкум, достар! Бұл сендермен Кию Геймер. Бүгін біз жалғастырамыз. Күн өте бүгін ыстық. Далада жай қараймыз, көшелерді жүреміз. Дала өте ыстық қой, үй болып кетті, достар. Білесіздер ме? Лайктарыңызды басыңыздар, смело лайк, достар. Ұмытпаңыздар, подписаться, колокольчикті басыңыздар. Арнама ұмытпай тіркеліңіздер, достар. Комментке жазыңыздар бірдеме, жауап беріңіздер. Бұл видеоны бір подписчиктерім қарамасын, басқалар да, адамдар да қарасын, достар. Және де сіздерге айтайын, кім ораза ұстайды, солар. Мен ораза ұстамаймын, ойламаңыздар, мен ораза ұстап жүрген жоқпын. Ораза айымен, ой, ораза қабыл болсын, достар, ораза қабыл болсын. Сіздер ұстайсыздар ма, әкелеріңіз ұстай ма, аналарыңыз ұстай ма, ораза қабыл болсын басқаларыңызға да. Және кеше ораза басталып кеткен, ауыз бекіту деген. Достар, қазір далада жүреміз, паузаға қояйық, паузаға қоямыз қазір. Достар, міне, видеомызға келдік. Дала өте ыстық қой, достар, қарап тұрсаңыздар, дала өте ыстық. Міне, Кепкейл, міне, менің мысығым Лео. Және біз кеттік. Так, итім ана жерде тұр, ыстықтап. Су берейік, достар, су беруге ұмытпайық. Беріп қойғанбыз су. Далада жүрміз. Итім терлеп жүр ғой. Жаз болып кетті ғой, прям юг. Достар, мен Нұр-Сұлтан қаласында тұрамын. Нұр-Сұлтан. Так, не? Сіздерге көрініп тұрса. Достар, кеттік ал ары қаратай. Мысығым артынан қалмай келе жатыр ғой. Так. Так. Машинаға отырып, бізде екі машина бар, достар. Так. Әкемде машина ішінде отырайық. Екі машина бар. Біреуі анау жақта гаражда тұр, біреу гаражда тұр, біреу мына жерде, мен отырмын. Так. Достар, сол дала өте ыстық. Көлге әлі ерте. О, мысық жатыр ғой ана жерде рахаттанып. Қараңыздар. Көрініп жатыр ма? Көрініп жатыр ма? Көрінбесе айтасыздар ғой, достар. Сол дала ыстық, жату керек. Кешке балалар ойнайтын шығар. Қазір күн ыстық. Бас айналады, бас айналады, ауырып. Басым айналады. Ауырып. Шын айтамын, достар. Ойын емес қой. Басы ауырып жатыр. Ораза ұстау оңай емес қой, достар. Мынандай ыстықта шықпау керек далаға. Әлде шөлдейсің а то. Сол. Кім ораза ұстайды, сол ұстайды. Ұстайтындар, ұстай алатындар. Мысығым жоқ ана жерде. Ей, не істеп жүрсің ана жерде? Есікке қысылып қаласың ғой. Ойбу, экран жабылып тұр ма? Прям машинада отырғандай болдық қой. Бір көрінбей ма? Ойбу. Мына жерге қоюға да болмайды ғой даже. Мына машина кіріп кетті ғой. Қарап тұрсаңыздар. Не істеп жүрсің мына жерде? Қайда шақ? Кіп кішкентай болып өсіп тұр. Ей! Ой, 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 шошып кетті бұл. Достар, сол. Мысық екеуміз отырмыз. Мысық екеуміз отырмыз. Кел, кел, еще кел мына жерге, айта бер. Әңгіме бар ма, не айтатын? Ютубқа. Подписаться етсін, тез айт. Айтқан е мысық, подписаться етсін каналға. Тез. Айт, подписаться етсін каналға. Тіркелсін менің Q Gamer деген каналға деп. Десем, ойын ғой. Сол жаз болып кетті, бір жағынан ыстық болған жақсы, қыстыгүні армандайсың. Қыстыгүні армандайсың. Қашан жаз келеді, қашан көктем келеді, қашан күн жылынады дегендей ғой. Мысықтың өзі армандайды даже. Ей, арманым болмайды. Видеоға дұрыстап түспе. Айт, лайк бас. Айт, қадеки. Ой, дейсің. Достар. Сол. Күн ыстығына. Дала шыққым келмей тұрады да. Әттең, видео летсплей түсіремін де, влог. Шықтым, а то күн ыстық. Шомылғым келіп тұрады. Эхе, мынау шошып кетті ғой мынау. Мынау шошып кетті. Ой, тағы экран жабылып қалды ма, достар? Экран жабыла береді. Ренжімеңіздер. Сол лайктарыңызды басыңыздар. Достар, айтпақшы, сол біз далада жүрміз. Бірақ қараңыздаршы, ютубта 20 лайкты жиналса жақсы емес па? Ана бағана Мырзахметке барған едім. Че-то барғым келіп тұрған жай, барамыз қазір Мырзахметке, достар. Қазір влогым бітсін менің жазылғанша. Сол бәріне сау бол, осымен влогым аяқталады. Сол сіздермен Q Gamer сендермен құттықтайын дегенмін, ораза қабыл, ой, ораза қабыл болсын дегендей. Күн ыстық, солай сол туралы түсірдім, достар. Ренжімеңіздер бүйтіп нетіп тұрғанға. Коммент жазыңыздар, ұмытпаңыздар, ұялмаңыздар, жазыңыздар. Күлмей, достар. Жігітше, смело лайк басыңыздар, красавчик боласыздар. Бәріне сау бол, пока.